Булаев қаласы әкімдігі ғимаратында ашық әкімдік кеңсесі ашылды. Мұнда білім, ауыл шаруашылығы, жер қатынастары, жұмыспен қамту сынды халық жиі жүгінетін 6 бөлімнің мамандары келушілерді қабылдайды. Олар тұрғындарға мемлекеттік қызметтің 60-қа тарта түрін көрсетеді. Сюжетке назар аударайық. Булаевта 9000-ға жуық адам тұрады. Елді мекен үлкен аумақты алып жатқандықтан кейбір мемлекеттік органдар бір-бірінен алшақ орналасқан. Ал бұл өтінішімен келетін тұрғындарға тиімсіз. Енді бұл мәселе шешілді. Қалалық әкімдікте ашық әкімдік фронт офисі жұмысын бастады. Фронт офисі открыт акимат. Халық ашық әкімдікке көбіне жер қатынасы, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, азаматтық халық актілерін тіркеу бойынша мәселелермен жүгінеді. Осы кеңсе ашылғалы 5 жұмыс орны пайда болды. 2020 жылы Булаев қаласы әкімінің есеп беру кездесуінде сенім жәшігіне қаланы жарықтандыру мәселесі туралы сұрақ келіп түскен. Енді міне бұл мәселе де артта қалды. 2020 году была проведена большая работа. Булаев қаласының 11 көшесі жарықтандырылды, яғни 150 шам орнатылды. Сонымен қоса 38 жарықтандыру шамдарына арналған тірек орнатылды. Яғни бұған дейін тіректер орнатылған көшелерде мүлде жарық болмаған еді. Биыл осы жұмыстарды жалғастырамыз. Ескі электр жабдықтарын барлығын ауыстырамыз. Көшелер жатқан Бәйтерек ауылында да жарықтандыру мәселесі өзекті. Былтыр елді мекеннің 2 көшесінде жарық шамдары орнатылды. Енді биыл қалған көшелерге де жарық тарту жоспарда. 2020 жылы Бәйтерек ауылдық округінде Бәйтерек ауылында жарықтандыру өткізілді. Трассадан кейін ауылға дейін 24 шам орнатылды. Оған 4 миллион бөлді және ауыл бойынша 27 шам орнатылды. Сонымен 2,5 көшеге жарық берілді. Биыл осы жұмыстар жалғастыруда. Өйткені тағы бюджеттен 4 миллион бөлінеді. Ол тағы 2,5 көше жарықтандырамыз. Ауыл тұрғындары өте қуанышты осындай жағдайларға. Келешекте келесі жылы тағы 2 көше қалады бізде. Сонымен біз 100%-ға келеміз. Булаев қаласында ашық әкімдік кеңсесін ашу үшін бюджеттен 25 миллион теңге, қала көшелерін жарықтандыру жұмыстарына сонша қаражат бөлінді. Бәйтерек ауылының кіреберіс жолы мен ауылшы көшелерін жарықтандыруға барлығы 8 миллион теңге ақша жұмсалған. Индира Хатқызы, Райымбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі.